Арқайсына рет-ретмен тоқталайық. Бүгін Қазақстанға Тәжікстан президенті жұмыс сапармен келді. Эмомали Рахмонды әуежайдан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев күтіп алды. Тәжік басшысының сапары 2 күнге жоспарланған. Тараптар әуелі шағын құрамда кездесіп, келіссөз жүргізді. От всей души приветствую вас в нашей столице. Сізбен елордамызда жүздесіп отырғаныма қуаныштымын. Сіздің сапарыңыз біздің бауырлас елдеріміз арасындағы шынайы достық, қарым-қатынасты одан әрі нығайту тұрғысынан зор маңызға ие. Елдеріміз арасындағы стратегиялық серіктестік, одақтастық, қарым-қатынас туралы айтуға толық негіз бар. Астанадағы тәжік мәдениеті күндерінің ашылуына сіздің арнайы келуіңіздің өзі көп нәрсені аңғартады. Сіздің сапарыңызды жоғары бағалаймын. Большое спасибо, уважаемый Касым Жомарт Кемелевич. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, шақыртуыңызға, ілтипатыңызға, қонақжайлық көрсеткеніңізге көп рахмет. Ең алдымен бүгін сізбен екі ел арасындағы қарым-қатынастың ахуалы мен перспективаларын сондай-ақ халықаралық және аймақтық мәселелерді талқылағым келеді. Тәжікстанмен арадағы сауда айналым 6 айда 500 миллион доллардан асты. Меже 2 миллиард доллардан арттыру. Бұл туралы екі ел басшыларының кеңейтілген құрамдағы кездесуінде мәлім болды. Одақтастық өзара іс-қимыл туралы декларация биыл мамырда қабылданған еді. Қасым Жомарт Тоқаев соның сәтті жүзеге асырылып жатқанын атап өтті. Су және энергетика кешеніндегі келісімде нәтижелі екенін жеткізді. Әңгіме барысында сауда экономика, көлік логистика, ауыл шаруашылығы, энергетика, қаржы және мәдени-гуманитарлық бағыттарды дамыту жайы да талқыланды. Мы благодарны вам и в целом тәжікской стороне. Су және энергетика салаларындағы міндеттемелерді орындауға, атап айтқанда, Қазақстанға су және электр энергиясын жеткізуге байланысты шешімді уақытылы қабылдағаныңыз үшін сізге және барша тәжік тарапына алғысымыз шексіз. Қазақстан өз тарапынан сіздің алдыңғы сапарыңыз кезінде өзара келіскен барлық міндеттемені орындап жатыр. Весьма признательны за внимание и поддержку. Тәжікстанның мәдениет күндерін және көрмесін сондай-ақ еліміздің ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп сектор өнімдерінің жәрмеңкесін Астана, Алматы және Шымкент қалаларында өткізуге қолдау көрсеткеніңіз үшін алғыс айтам. Бұл шараларды Тәжікстан мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынастың стратегиялық серіктестік пен одақтастықтың үздіксіз дамуының бір белгісі деп бағалаймыз. Өзге де жаңалықтар. Биыл елімізде президенттік жастар кадр резервіне іріктеу үшінші рет өтеді. Бүгін елордада үміткерлермен кездесу өтіп, жаңа ережелер талқыға түсті. Бұған дейін 2019 жылы 300, ал 2021 жылы 50 жас кадрлық резервке алынған еді. Осы 350 адамның 265-і қазір мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор ұйымдарында жұмыс істейді. Ал биылғы іріктеу несімен ерекшеленеді? Әріптесім Аружан Серік тарқатып айтсын. Атыраулық Аслан болашақтың түлегі, 34 жаста. 2019 жылы Англияда архитектор мамандығына оқып, магистратура бітірген. Енді жастар кадр резервіне қатысып, инфрақұрылым саласын таңдамақшы. Енді президент кадр резервке кіргеннен соң сол саламен айналысып, андай күрделі, бірақ жақсы шешімдер қабылдасақ, сондайға үміттенеміз. Талаптарға сәйкес іріктеуге жасы 35-тен аспаған, жоғары білімі және 5 жыл жалпы жұмыс тәжірибесі бар. Мемлекеттік тілді Б1 деңгейінде меңгерген Қазақстан Республикасының азаматы ғана қатыса алады. Резервші резервке түскеннен кейін сол резервте 3 жыл бойы тұрады. Сол 3 жылдың ішінде оған мемлекеттік қызметтегі әртүрлі лауазымдар ұсынылуы мүмкін. Яғни резервке кіру бұл міндетті түрде мемлекеттік қызметте бір лауазымды алу емес. Бұл біріншіден мүмкіншілік. Әр резервшіге идентификациялық номер беріледі. 6 кезеңнен тұратын кешенді іріктеуде ол сол номермен өтеді. Яғни комиссия не агенттік өкілдері кімді бағалап жатқанын білмейді. Нәтиже дайын болғанда ғана жүйе автоматты түрде үміткердің аты жөнімен алған балын шығарады. Осылайша конкурс ашық әрі жария түрде өтеді. Қатысушы ретінде айтатын кеңестерім алдын ала дайындалу керек әрине. Ең бастысы бұл жоба сіздің құзыретіңізге қарай, мансабыңызды арғартай жоғарылтуға, жалпы баспалдақпен карьеріңізді енді одан әрі көтеруге мүмкіндік береді.
Екінші іріктеудің 32 резервшісі саяси лауазымдарға, 6 резервші А корпусының лауазымдарына тағайындалған. Қазір бір резервші мәжіліс парламентінде, ал екеуі маслихат депутаты болып қызмет атқарып жатыр. Ал үміткерлермен кездесулер бұдан әрі де бүкіл республика аумағында жалғасады. Аружан Серік, Төлеген Бисембаев, Райымбек Бегужаев, Жібек жолы. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев тамыз кеңесіне қатысушыларды құттықтады. Мемлекет басшысының құттықтауын премьер-министрдің орынбасары, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова оқып берді. Президент сауатты ұрпақ өсіру арқылы ғана ұлттың жаңа сапасын қалыптастыра аламыз деді. Сондай-ақ Тамара Дүйсенова жаңа оқу жылы 25 мамырда аяқталатынын жеткізді. Себебі 36 аптаға созылған оқу жылына қарата сын көп айтылған. Оқушылар биылғы оқу жылында 34 апта оқиды. Ақтөбе облысында білім саласын дамытуға 5 миллиард теңге бөлінеді. Өңірде жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 20 жаңа оқу орны ашылады. Ал ауыл мектептерінің әлеуетін дамыту бүгін мұғалімдердің дәстүрлі тамыз мәслихатында талқыланды. Толығырақ тілші жалғастырады. Шарада өңірдегі үздік мектептер марапатталды. 6 білім ордасы 7-ден 15 миллион теңгеге дейін соммаға сертификаттар алды. Жыл сайынғы байқаудың жеңімпаздары арасында Әл-Фараби атындағы нөмірі 21-ші мамандандырылған мектеп гимназиясының ұжымы да бар. Мысалы, биылғы оқу жылындағы ұлттық бірыңғай тестілеу сыртқы бағалаудың көрсеткіші болып есептелетін болса, мұғалімдердің берген білімінің нәтижесінің биылғы оқу жылында 25 оқушы мемлекеттік грант иеленіп тұр. Басты тақырып ауыл мектептерінің әлеуетін дамыту. Бүгінгі таңда аймақтағы жалпы білім беретін мектептердің басым бөлігі шағын жинақталған және ауылдық жерлерде орналасқан. Екі күн бойы біз ауыл мектебінің дамуына цифрлық компонентті қалай енгізу керектігін, шағын жинақты мектептер үшін қандай оқыту әдістері ең қолайлы екенін талқылаймыз. Өйткені ауыл және қала балалары арасында қалшықтықты тек заманауи жаңа технологияларды қолдану арқылы ғана қысқарта аламыз. Және бұл ретте Ақтөбе облысы көш басында тұр. Басқа да облыстардан педагогтар келді. 150-ге тарта делегация басқа облыстардан келіп, қазіргі таңда мынау секцияларда әр түрлі бағыт бойынша өздерінің ойларымен бөлісуде. Оның ішінде жайлы мектеп, бала құқығы, баланың қауіпсіздігі. Аймақта жаңа оқу жылында 428 мектеп есігін айқара ашады. 33 білім беру ұйымдарына күрделі жөндеу жүргізу үшін қазынадан 5 миллиард теңге бөлінді. Өңірде 22 мектеп салынуда. Оның 6-ауын жыл соңына дейін пайдалануға беру жоспарлануда. Асылбек Тойбек, Лейла Уесова, Жомарт Құдайбергенов, Жібек жолы, Ақтөбе. Балалардың қауіпсіз ортасын құру әрі сапалы білім беру. Бұл Атырауда өткен республикалық тамыз кеңесінде айтылған басты мәселенің бірі. Биылдан бастап өңірде осы бағыт бойынша бірнеше пилоттық жоба іске асады. Тілші тарқатып айтсын. Әрбір бала сапалы білім алып, бәсекеге қабілетті болуы тиіс, әрі қауіпсіз ортасын құруы маңызды. Жиында басымдық берілген тақырып та осы болды. Өйткені қазір балалар арасында зорлық-зомбылық фактілер көбейген, сондықтан білім беру ұйымдарында қауіпсіздікті күшейту маңызды. Сондай-ақ балалардың қауіпсіз ортасын қамтамасыз ету мақсатында бірнеше пилоттық жоба жүзеге асырылады. Мәселен, республиканың 7 өңірінде сол балалардың аутоагрессивті мінез-құлқын алдын алу бағытында психологтардың арнайы орталықтары жұмыс жасайды. Сол мәселені Атырауға да енгізу мәселесін зерделеуді өңірге тапсырма берді. Егер ол орталық Атырауда ашылып жатса, бұл өте тиімді жоба деп санаймыз. Кеңестегі тағы бір өзекті мәселе оқу аптасының қысқартылғаны, яғни енді бұрынғыда 36 апта емес 34 оқу аптасы қайта енгізілді. Бұл ұстаздар үшін өте тиімді болмақ. Бала біздің болашағымыз болғандықтан, балаларға қауіпсіз ортаны құру ең бірінші мәселе болып табылды. Биылғы жылы ұстаздар үшін де жаңалық өте көп. Ең біріншісі 34 оқу аптасы қайтадан оралды. Сонымен қатар ұстаздарды қолдау үшін көптеген бағдарламалар жүзеге асырып жатыр. Сондай-ақ биыл мұғалімдерді аттестаттау мәселесіне қатысты да жаңалық бар, және тағы мектептегі орын тапшылығы педагог даярлау мәселелері жөнінде де сөз қозғалды. Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Жібек жолы, Атыраудан. Мақсұт Нәрікбаев University оқу орындағы халықаралық журналистика мамандығының грант иегерлері белгілі болды. Қазақстан президентінің телерадио кешені мен дара таланттарды қолдау қоры 10-10-нан грант бөлді. Тағы 5 үміткерге тегін оқу мүмкіндігін университеттің өзі берді. Айта кетейін, халықаралық журналистика мамандығын президент телерадио кешені Мақсұт Нәрікбаев University мен бірлесіп ашқан еді.
халықаралық журналистика ол енді жаңа бір дәреже деп ойлаймын. Әсіресе Қазгу университетінде басқа жақтан да оқып көргім келеді. Болашақта өзіміздің мысалы қай жерде болмасын, Қазақстанның қай қаласында болмасын, осы жаңа дәрежеде журналистиканы дамытуға атсалысқым келеді. Бір кешке шығар, кеше сол кезде айтты. Инстаграмнан қарадым. Я инстаграмнан көрдім. Өзім атында Жүкол Қаламқас, Махмұт Расулқызы. Содан соң өзім қатты қуандым. Бірден анама хабарластым, ағаларыма, олардың барлығы қуанды. Қызылордалық 71 жастағы әжей 60 метр қашықтықты 10 секунд шамасында жүгіріп өтеді. Бұл әуесқой жеңіл атлеттер арасында еліміз бойынша үздік көрсеткіш. Қарт желаяқтың есім сойы Алла Мян. Бір қызығы ардагер ұстаз спортпен шұғылдануды 60 жасында бастаған. Әуелі буын ауруларынан арылу үшін қарапайым дене жаттығуларын жасауға кіріскен Алла әжей бүгінде Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы атанып үлгерген. Алла Мян 35 жыл ұстаз болған, бастауыш сынып мұғалімі. Ұзақ жыл балаларға білім беріп, спортпен шұғылдануға бос уақыты болмапты. Алайда зейнетке шыққаннан кейін денсаулығы сыр бере бастаған. Буындар ауырып, бір қолын қимылдата алмай қалады. Барлығы осыдан басталды, дейді қарт желаяқ. Стадионе я лечила себе. Орталық стадионға келіп, сырқатымды жеңу үшін дене қимылдарын жасай бастадым. Сол кезде жүгіруден әуесқойлар клубының жетекшісі өз қатарларына қосылу туралы ұсыныс айтты. Алғашқы облыстық жарыста бірінші орынды жеңіп алдым. Содан бастап қарқынды жаттығуға кірісіп, республикалық турнирлерге қатыстым. Әуелі аз уақытқа ғана орталық стадионға дене қимыл жасауға келген Алла Мян сырқатынан құлан таза айығып, спортқа деген құлшыныс арта түседі. Қан қысымы қалпына келіп, қимылы ширай береді. Ал бір жыл жаттыққаннан кейін желаяқтардың қатарына қосылыпты. Осылайша Қазақстан біріншілігінде өз қатарластары арасында алтын жүлдені жеңіп алған. Қазақстан республикасында 70-ден асса да бірінші орында тұр. Кешегі соңғы жарыста 35-39 жас аралығында эстафетада біз бірге жүгірдік. Жасы 72-де болса да бір алтынды алды. Бүгінде Алла Мияның спортпен шұғылдана бастағанына 10 жылдан асты. Облыстық республикалық жарыстардан жүлдесіз оралған күні жоқ. Осыдан бірер күн бұрын Қарағандыда өткен ел біріншілігінде қашықтыққа жүгірудің барлық түрінен үздік шығып, 7 алтын медаль жеңіп алды. Мен 10 секундтан астам уақытта 60 метр қашықтықты жүгіріп өттім. Бірақ мен үздік нәтижелеріме кәсіби түрде көңіл бөлмеймін. Мен спортпен жан рахат үшін ғана шұғылданам. Жастарға үлгі өнеге көрсеткім келеді. Мақсат Мұрат жасталғамайды. Бастысы құлшыныс болса болғаны. Бұған біздің бүгінгі кейіпкеріміздің жігері дәлел. Алла әже енді жер жүзінің чемпионы болуды жоспарлап жүр. Бұл қисынсыз қиял емес. Өйткені 70-тің желкенін керген шақта Қазақстан құрамасының сапына алынды. Қазір әлем біріншілігіне қатысып, ең биік тұғырға тұру үшін тер төгуде. Әрекетке берекет деген осы. Елдес Әбділда, Жасұлан Бақытбек, Жібек жолы, Қызылорда.